отыз адамды қамшылай береді. Ол сен ана күшіңе қарамайды, ол ана өр сұңғатына қарайды. Сен қазір мақтысың, бес адамдан кейін құлайсың. Бес ақ адамды қамшылайтсаң, оның. Ма Талғат деген танисың ба, мына өзіңді? Талғат мақты жігіт қой, ана біреуі бір қолымен ана тоңазытқа күдек кіре береді деп құшақтап алды. Көл көге қашан деп жүрді, бес еркекке сауып келгенім, тен салақтап сөндіріп құлап ұйқыдан дейін. Қалай екен десем, мынау деген қиын нәрсе ғой дейді. Әрине қиын, оны өліп өріскен бала, сондықтан қазір соны меңгеру керек. Ол оңай нәрсе емес, оған жаттығу керек. Қазір мен қарапайым жаттығып жүрмін мына жерде. Мына қаны дүштеді ол, анау өрісті кәдімгі не сияқты сорып алып жүр, алмасып болып жатыр. Әдейі болатын ол қуаттың байланысы кімге қалай деп білмеймін. Айболаттар жаңағы қабырласып жатыр. Ол айтты, енді үш төрт рет қамшымен өтті, түсінді, бұрынғыдай ауырмайтын болды. Енді мен соңына дейін үзбей бұрын, мысалы бір күн алса, үш төрт күннен кейін келеді. Сосын енді ол қазір мынаны жеп жүргеннен кейін одан басқа кім маған көмектесіп мен жарайды дедім да, сенің еркегіңді көтерейін деп. Болмаса мен қуып жіберемін. Айналаны қой, басынан бастап, болмаса керегім жоқ деп. Сол енді айтады, енді кеше енді алды ғой қанын толып. Сөйтсе дейді, бір жерден барып тамақ ішемін, қазір уланып ауырып жатырмын дейді да. Міне дедім міне. Ана толық алдың асқазанда тұрған арам шықты ғой. Енді оған арам кірсе сондай болады. Міне ауызың жайын сен көресіңдер. Мына сен оны бірден түсінесің ертең. Ішкі асқазаның бәрін түсініп, сонан кейін көр ал тамақ ішіп көр. Жоқ, мен бас кезінде мен келдім ғой шоуға. Мен конкрет тазардым ғой. Атаға тазартқан кезде дата көрсетіп беріп мені бүкіл тәнім тазарып, мен ақпарат атап қайқастырды. Дұрыс қой, осындай дайындадым, мен байқап жүрдім. Ана көрдің ба, ондай ана еркектер, мен соны дайындадым, мен қаншамен құдам, өзі бір академик кісі ғой, онкологияның жүрген. Мына еркектерді ашықтыратын тұғым, мына сұңқарлар болды менде. Ашықтырамын, кейде бес күнге дейін ашықтырамын, өзіміз ораза ұстатып жүремін, соған дайындатын тұғым. Құда, мынауың дұрыс емес, неге десем, сен жігіттерді азаптап жатсың дейді да. Дұрыс. Соған сөйте-сөйте бір күн айтады, мынау дұрыс екен дейді да. Екеуміз әңгімелесіп отырмыз. Ана еркектер енді былай жүр ғой, ана жігіттер. Не десем, ана кеуделі бүйтіп көтеріп қалыпты дейді да. Сол кезде барып қарадым мен тұрсам. Шынында қарасам, мен де аңғаратын болдым. Анау тазарған кезде мына қарын не тартылады да, еңсесі көтеріледі. Сосын жүрісіне бір кәдімгі не жүреді да, жеңіл кәдімгі. Бір жас жігіттер сияқты кәдімгі не жүреді. Сондай неді болды ғой, сендердің жүрістеріңе қарап, мен сол кезде ойлайтын едім, мыналарды барған тазарған деп. Бұлар қазір мен керемет, мен сұңқарым дейді, ана горилла сияқты да мініп көрініп тұрады. Сендерде қазір жүк тұр мына. Бүйтіп қана қолын алғары салбырап кеткен зіге қарай. Ол енді кеуде неғып тұру керек қой. Бижаның кеудесі қазір көріп жатыр. Кенжебайым өздерісі бірден бүйтіп шыға келді, қарын тарып жоқ. Жоқ, дұрыс, неге оның бәрінің. Құрында ол қазақ әлі жетпей, қайдан бұлар әлі мына бірінші қамшы, екінші қамшы, ертең үшінші қамшыдан кейін сөйлетеміз осы қалай екен деп, екеуміз осындай не болдық қой. Ал енді қаншы енді айтшы өзің деп. Енді айта ғой деп. Өйткені айттық, бірінші де айттық қалай болды. Енді қарасай, ана ауру, мына ауру деген ана тері, экзамен, ұйқыда қышқыл ғой, оны дәрі ішіп алады, оны ешқашан дәріне болмайды, анау жақпаса. Оны дәрімен жаға алмайсың ғой. Енді қара ешқандай несіз жанбады өзін. Ертең жоқ болып кетеді. Ал есептеп көремін соны. Ақшамен есептейсің сен оны. Ол докторға айтсаң, елу мың дәріңе соны алып жүресің да. А мына жерде тегін де соның өзіне қиналады да. Иә, боласың. Енді бұл жерде алла қоса мен аруақтар араласып әрине аруақ қой сол энергия қолы бәрі энергия қолы иә сондықтан енді көрдің бе ана бақсылық қасиетті мына мысалы сенде қандай нәрсе бар бірақ сенің әуелі сен бұрын енді бата деген тоқтатасың ақпарат алу деген тоқтатасың нөл қалған нәрсе ба сосын мына қазір мына қамшыны өтесің үш қамшыны өткізе ма бұл екіден кейін не қыла ма содан кейін өзі бастады ал енді құранмен сырлас дейді сосын құранмен сырласа бастайды бірақ құран болғанда мына әр ондай орда жұлдызбен жалған мына жерде көкпен жұлдызбен жалғанып тұр сол құранмен сырласып қалсын сені зікірге қатыстырамыз сен өйткені қазір бейжаннан да кімдердің әлдеқайда тезіне алады маңдай бөлін тоғын зікірге қатыстырасың сол кезде ақпарат аласың өзің туралы сұрағыңа жауап аласың да әке шешең ата анаң өзің кездесесің сол пайғамбарлардың қайтадан сұра қайтадан кездестіреді да кім қандай пайғамбар мұса пайғамбар бұны осыны не қыласың соны сосын айтасың соны енді мен ана камераға түсіріп алуым керек та өзің айтып тұр сосын өтірік айта алмайсың өйткені оның бәрі маған дайындағанда күні бұрын інжілді оқыдым мен тәуратта оқыдым пайғамбарлар жазбасында оқыдым қарап отырсам анау зікірде мына не шыққан сөздің бәрі сәйкес келіп отырады да мұнымен үн болады анада өзінше үн таниды сосын енді сол құранмен жаттығасың толып сені енді саған оңай енді еркектерге оңай мына әйелдерге қиын да
мына кейбір қатты ауруларға сау жіберсең, әйелдің біраз өрісіне қуанып, кімді қарасаң жоламайды, күнде біреу екеу шаршап қалады. Ана өріс. А еркектер қуат бар ғой. Мен қазір сондай табылмын сырқат деген. Сырқат белгілер тұрасың, сол өзі, мысалы қазір анау кім, Назарбаев маңында жүргендерді, ана нелер бұзуға болады да. Мен оны салып көрдім кімге? Кімге салып көрдім анау? Кімге анау? Нұрсұлтанның бір інілері бар ғой, кіні бұдасы дейді. Соған салып артында несі дәу бар еріп жүргенде түсті да, ана біраз шаршап қалды. Алдырмайды да олар. Ана көп сондаймен айналысады да, жандарында соны несі болады. Қорған. Сен қанша құран сұрағымен ана әйелдер кіргізбейді. Еркек кіреді. Маған рұқсат бермейді. Егер маған рұқсат беретін болса, Трамптың да несіне, Трамптың да несіне оған кіріп едім да. Оның өрісіне кіру керек. Өрісімен өрісі жалғанады. Ал егер сен өзіңе алатын болса, өрісі нәрсіз болса, ана өрісі саған жалғанады. Осында келді мен алдында Мұратты неғып көрдім. Мұрат, білесің ба? Кім інісі сендермен жүрді ғой, кеше айтып отырдың ғой. Мұрат түсін бе? Иә, Мұрат. Кеше жүрді ма? Ау. Осында келді осы тәрбиеленіп жүрді. Көрді ол да аяғын дейді шыдамады да. Жаңағы кім ба? Кеше жүрмен бірге келді ма? Жоқ, оның алдында қайда бір жыл бұрын осында әйелмен бірге. Олар ана үйінде жата алмадық, не алмадық деп сөйтіп жүріп, сосын Талғат, Мұрат деген солар келді да. Оның Талғаттар енді біраз ілінді де, бірақ ол енді толып не алмай кетті әйелмен. Әйел жақсы бірақ көмек не қойды. Ал Мұрат жақсы не қылып сол деген кезде олар енді мынандай көз ашуға жетпейді әйел деген. Сендерде Алтайдың ағасы иә. Қызғасың ба? Мына не жақын жерде. Торғай. Торғай. Соны Құранға неған кезде алып та барып демеген шығып кімге шығарсың? Сол мынау Нұр Бабаровтың анау зам ректорына ма, соның несін сырқат белгісін алдырып едім. Алып та бір жағына қарай лағып кетті, басқа біреуге кіріп кетті. Сосын қоя қойдым, болмайды. Бір ме? Оның өзі бір адамға не керек? Бұрын ана мақтан, не, мінез керек те, оның бәрін алып тастау керек. Сабырлық керек. Ол оңай емес Құран. Қазір бір сендер бір оқымай сияқты көрінгенмен, ал мынаны тәрбиелеудің өзі. Сосындай біз ертең бір 30 ғана ақ сұңқар шығаратын болсақ, бізге басқаның қажеті жоқ. Бүкіл осы Қазақстан тіктіруге болады да. Баталып беруге болады осындай. Қазір мына кімдер деген өз өзіне баталып береді да. Кейде мен тексердім, өзіңе баталып бердім, өзін сойып салады аяқ астынан. Сосын ана өзіне бөлсін, деп қарап тұрады да. Солай болу керек та. Сен өзіңе бата шығар, өзің қателігіңе алып тұрсаң, міне дұрыс бата. Онда да нақты бұны. Бірақ ол сенің батаға деген кәрі үнің керек. Сондықтан кәрі ана нені бәрі тоғырасың, сонда Құранға әуелі жалғанасың, сосын түсінесің, өз үн келе бастай, сөйлесе бастайын, бұрын қалпыңа, ақылың кезінде қалыпқа келесің да, сол кезде болды құдірет, ол кезде нұрды берді, кез келген ол тазалықтың қажеті үшін кез келген сөйлеп кетті да. Міне, ол кезде хикмет мұғжиза болды, алла тағала соны берді, бірақ енді соның бәрі қазір ол жоқ, енді ол қайталанбайды, енді болды. Соны күтіп жүрді бәрі, батамен ол бітті, аяқталды. Ол да өзінше бір концерт сияқты болды ғой енді. Сол концерт аяқталды енді сонымен. Соның бәрін қазір сол нұрды сендер әрқайсысы өзі өлшеп берген, сен сол нұрды қайда жұмсадың, ол белгісіз. Дүниеге айнаны жібердің ба, оны басқа игердің ба, оны сен ана душу диалы продайды, жындарға сатып жібердің ба, осылай болды. Бұл жерде хаттар ырылысып кетті мен күшіме. Мен соны жоғалтып алған сен. Мен тұр ғой, белді оралып тұр деп тұр ғой. Хаттар ырылысып кетті. Аққулар ырылысып кетті онда. Осыны қазір енді бір бірін араластырып болды ғой. Бас кезінде Сарыөз Олақан дейді ғой, біз сүйіп алыпты. Иә. Мен қазір ол жерде көп нәрсе түсінемін. Білемін, тақуа алтыны екен, таза алтыны екен. Түсіндің енді сен былай сырттан қарап түсініп жүрсің, оның ішіне ену керек. Абайды түсіну үшін сол Абайдың өмірі ену керек та міне. Шәкәрім түсіні, мен соны сұрадым. Маған айтқаны үйленіп тұр маған. Иә, міндет тұр, үйлену керек. Бірақ үйлену үшін саған қазір тазарғаннан кейін кез келген сен әйелге кез келген аққуға үйлене алмайсың. Ол өзінің несі. Ол үшін сен енді сен үйлену үшін сен ақ бақсылық дәрежесін меңгеруің керек қайтадан. Сол кезде енді сенде мына емші қуат пайда болады да. Кез келген ауру, жатырынға ауыратын, андай рак ауыратын, сондай қатынға үйленсең, сондай неге үйленсең, егер сенің ұрың арқылы олар емделеді. Тазарып, міне. Қазір осындай міне, осындай еркектер дайындау керек болады. Еркектер арқылы қазір біз мына әйелдердің болмаса әйелдердің әбден қаншықтан деп кіріп кеткен ғой. Тек тұр ар жағында керемет. Ар жағында аруақтың несі жоқ қой, бірақ әйелдердің өзі қаншықтан соған енді еркектерді дайындамаса, ер анау мына еркектерді қазір әйелдердің бәрі кәдімгі мәмт қылып жатыр да. Ит қылып ертіп алады да. Билеп алған.
Я келіп отыр осында анау Арман деген жігіттен осы сен орында отыр, екеуміз әңгімелесіп отыр, сен жаңа бір рет қана шештің тақияңды. Аңдып отырмын оны. Ал ол оны 5-6 рет неге шешесің? Ортада отырсың ғой десем. Сол ғой анау. Көрме, қайта-қайта шайтан деген шешесің деп қалды. Басымен қолымен арпалысып отыр да. Сөйтіп шешкесе бала ішінде жылтықтың сол қарап отыр оны. Сосын сосын айтты мен сен қалай ақпаратын әйелің басып береді? Әйелің пер деді да. Солға кім ашуланды? Неге өйдеп айтасыз дейді да. Дәл деп берем деді. Өйткен мен кемпірім деп берді. Мен кемпірім ғана сен ғана, сенің қазір ақ қойып, тырнағыңа тақмайды дедім. Құранын біле ме оны тұрмайды? Енді мысалы бір қонақ болсаң, иә. Қалай тамақтанасың мысалы? Мен қазір қызылорда бір әйелдің қолында тамақ ішемін. Қаншама келінім бар, нем бар, інілерім бар, үйіне білерден бармаймын. Құдай мен енді менің тарихымдың қазір, мен осындай кезде бастадым, әдепкіде мен енді оны білген жоқпын былай. Бір күні енді өзім сақтанып жаңа айтқан білемін тақуалық деп тақуалық деп жүрдім да сөйтіп жүрмін бір күні бәріміз отырмыз осыны құдай тамақ шайда отырмыз маған шығымен көрді сайрап отырдым маған шай берді шай берді да шай іштім де сол мына жақтан берді мен мына жақтан енді деп оңайлап бере салып сөйтіп едім бері сөйтіп қайтадан кеше қайтып келді де ұстасам шай бөлек те дәмі анадан сосын айттым шайды ауыстырдыңдар ма дедім да шай ішкім келіп отыр жоқ деді бірден күліп кіріп кетті неге өзгерді дәмді дереу маған қайтып бер деді жуда мына жақтан беріңдер деді екінші жағымен беріп ана шайдың дәмін келіп сосын айттым деді енді дедім болды дедім әйелім айтты енді ана мен отырған жерде ешкім менің кесемді ұстамайсыңдар ана әйелім өзі әкеліп береді дедім соны жағылап жүретінмін солай басталды сөйте сөйтсем ана алты жан оянған кезде адам дәм сезу не пайда болады екен да мен дәм сезе бастадым сосын енді ауыратын болдым сонан кейін оның мені құтқарған белгі менде өзінің белгі болды саусақта деден сарбаяда белгі болды бірдемені отқан не болсам сосын күні бұрын батады ескерді пәлен жерге барасың дейді абай боласың дейді да сосын не болды екен дедім сосын адамдарды аңдып отырамын сөйтсем ана қарап отырсам отырған әйелдерде не қылып біз әйеліміз бүйтіп біреуге әңгіме айтып отырса алдынан бәрі ұстап ұстап қояды да бүйтіп сосын мен аяқтың ала көзімен атамын бүйтемін жеме жеме деп мында өзім жемеймін ана қолды міне сол ана қолдың табын сезе бастадым не қыла бастадым ананы қой сөйте енді болмайды мүмкін емес құдай тамаққа барасың анда барасың жемеймін десең ренжиді сосын мен жылдап алдым ора ұстадым 3-4 жыл қатарынан ора ұстадым да ылғи мені ораза уақытына шақырып мен рахат оңай аузым беріп деймін сөйте енді әбден үйретіп алғаннан кейін енді ораза жүрсем сіздің аузыңыз керек қой дейді иә деймін болды солай құрдым сонан кейін сөйтіп жүр қазір енді мен ана бірінші ортаншы ұлым үйленді сол келін мен туған бала қазір сол немен кезінде мен құран оқып отырып бесік тербеткен бала ғой қазір сол ана 6-шы класс па барады ал деген сол келіннің тобынан әлі шай ішкен жоқпын үш келін бар ешқайсысының қолынан шай ішкен жоқ ойын есептей берем бірде бір құдайдың қолынан неған жоқ балам тойға үйленіп жатты барған жоқпын тойына үйде қалдым жалғыз өзім міне осылайша жынды атандым қазір енді қызылордаға барсам маған беретін бір ақ қатын бар да бір ақ қол бар тамақ қалған уақыттарда енді не істеймін мен айранымды салып аламын нанымды салып аламын өзім қалтамды салып аламын да сонымен жүремін соныменен болды ғой ұстап жүремін да болды ана айран мен нан жеп алып болды қарным тоқ жүре беремін сонымен баяғы аталарымыз есінен келіп тұр енді бір күні ауылда әкеміз қайтыс болған жылын беріп жатырмыз жалғыз қойылған бәрі жүрмін енді ол ауылда 5-6 күн болу керек бұл шыдамайсың енді қалғы тамақтың арасын сосын жүріп анау қазанның басындағы аға сіз болса да тамақ ішпейсіз мына қазаннан ауыз қазан таза ғой деді да сосын ана шетінен алып ауыз істейдім де енді пендемін сөйтіп түнде түсінде көрсетті қазан басында әйелді қара деді бақыла деді таңертең тұрдым да енді алдымды қарыстым сөйтсем ана әйел бүйтіп бәрі істеп жатыр ойын ауылдың әйелі ғой басы орамалы бар бәрі жақсы ешқандай не жоқ мен оны таза деп бір кезде жүріп кетті де әжетханаға тағы қарап тұрдым да құран құлманы алдыма құлман алған жоқ кірді шықты да қайтып келді да ана барып не қылып жатыр ол болды деді қайтып келді да ананы араластырып не қылып жатыр да осы дейді тамақ ішкен деп болды сонымен сол сондай жерлерді қанша жыл бір рет ауыз тимей қайтамыз мен қазір осындай жағдай міне енді оны енді ол менің жағдайым бірақ айналып келгенде сол бәріне де өйткені бұл қазір уақытша нәрсе ғой қазір арам көп уақытша нәрсе осыдан өтуің керек шынымен мен келгім келе ме халықтың алдына қайтадан шыққым келе ме осы ата жолдың осы тоңып бастығым келе ме мысалы аманат ну аман жоқ осыдан десің жынды болуым керек ал енді одан шыдамаймын дейтін болсаң онда мына қанжыдан өт
тазар, әйтеу Құранға жалғай, зікірге жан, талғатта кіріп тұр, сөйтіп өзің әрғай шарман деп кете бересің, үйленесің, басқа қыласың. Ең басқа әйтеуір енді Алла тағала тек қана сен ананы меңгермесең, саған бақытты қылмайын деп тұрған жоқ қой. Бірақ әйтеуір сен дүниені күн сұрасаң, дүниені беремін деген, бір ақырет тұрама деген. Бүгін сенде ақыреттік не болады, сұраласың бәрі айналып келгенде. Міне бұл жағдай осы. Бұл ерекше әңгімеде сендер оңайсың. Иә. Әйелдерге не қалмен әйелдер болды, қазір бәрін меңгеріп ұстаймыз дейді да, бірақ әйелдерге Алла тағала соны басқаша ол мінезінен олардың етек кірге тоқтайды ма, кіріп алады, басқа не алады, қойшы дейді, көңіл жықпастық болады, сөйтіп жүреді да, араларыңды әр уақытта тағысынай. Бұны Мұхаммед пайғамбарымыз айтқан ғой, Мұхаммед пайғамбар, сен сені жетім кезінде тауып алған жоқпыз ба? Сені осындай беліңді қатайтып, сені осындай дәреже жеткізген жоқпыз ба? Босасам қайттан беліңді оң дейді. Бір босаңдық пайда болады да, там тырысып кәдімгі не сол кезде бұл не болып қалды деген кезде оның сол кезде ана құранның аяты есіңе Мұхаммед пайғамбарымыздың басында өткен ғой, бір тоқтап қалады да бәрі нені. Сондықтан бұл осындай әйелдерге ондай тоқтап қалды ма, бірден күмән кіреді, не болады кіргізіп алады бір әйелдер мұсылман болады. Сондықтан еркек қарауылда жүру керек та, қазір осылардың жақсы болып жүргенін мен аңдып жүремін де, ішкен жеген дәнін сәл нәрсе болса сосын, бірақ көбісі енді ондай жығалып кетеді. Мен өзім бәйбішем айтқан тұғым бір күні, маған екі жыл тамақ дайындап беріп, мен бөлік бөлмеме әңгімелесіп шығып кетеді. Әңгімелессе болды, мен әңгімені бастаймын. Мен әңгіме қайбір әңгімем осы ғой айтатын, анау дұрыс емес, мынау дұрыс емес, ананы баланы өйтпедім деп соны екі жыл жоламай жүрді да, бір күні отырды, амал жоқ, сосын бастадым тағы әңгімені. Неге келдің деп бастадым ғой, неге отырдың деп, неге отырмаймын ба дейді да өзім күйеуімнің қасына. Енді күйеуің онда әңгімесін тыңда деп мен бастаймын тағы да, ананы түзе, мынаны түзе деп. Сосын кейде оны орындамайды, әйел адам өзі үйреніп қалғаннан кейін сен қанша ұрыса бер, не қыла бер, енді қарайды да үндемейді, не дейсің енді. Сосын енді мен оның несін кілтін тауып алдым, жұрттың көзінше айтамын да, қорықпа деп, ана бір істемесе енді жұрттың көзінше айтамын деген. Әйел адам сонан қорқады да, ана жария болды. Мен сөйтіп кілтін тауып алдым, солай тәрбиеледім да, ол әр еркек қуылмаса болмайды да, бір босатып сөйтіп жүріп соның өзінде алданып қалдым да, айналып кетті бізсің. Айырып қалдым ана шәкірттерден, қандай шәкірттерден мен айырып қалдым, қатаң ұстап едім, қашырып алдым бәрін. Ана отырған шералы пәлен бәрі кезінен соларды ана қысам қысам деп ақырында айтты, шералы айтты, екі фашист бар деді гитлер деп, кім дедім, біреу әкем біреу сен деп, не жарайды дедім ол. Сонымен ажырастық сонымен, жүр ғой ол да, азамат жігіт, бірақ айтқанда ол мына тақуалыққа шыдам төзімдік болмаса сен анау ол қазіргі өмірдің де қызын көремін деген ғой. Бұл жерде өмірдің де қызын көресің бәрінде, бірақ әуел маған деген өту керек сол сынақты. Сосын өзі уақыт керек, үйренесің да соны. Мысалы маған үйреніп кеткенім да, маған тамақ қызық емес, маған той ешқандай іс қызық емес, одан бәрі қызық емес та, мен өз қызымды өзімде ешкімнен кем өмір сүріп жатқан жоқпын да, ешкімді алақан жаймен құдай беріп жалағанымды, бір шама қиналы болса әйтеуір біреу жеткізіп біледі де дедік. Бірақ амал жоқ, ананы қамшылау керек, сасық иісін алу керек болады. Қазір тіптен жақсы, тіптен қазір мұқтаж болмайтын болды. Қазір сендер кетіп қалсыңдар ғой, өйткені халық не болды, Алла тағала құрығына қатын құран шығарып жатыр міне, қатын құранмен ем түсіп жатыр міне. Рахат мына жерде отырмын, ордан тазысынан болды, құлшылығым түгел, менің түрім жазбамен айналысып жатыр. Одан артық не рахат керек? Пәтерге де қиналмаймын енді, бұрын анау пәтердің уақыты кетіп қалды, әйтеуір 120 мың ақша кетіп қалатын, соған енді жұртқа бақан жаймасам деген деп, қазір оның бәріне тіпті мен ерлікке де мұқтаж емеспін. Ну сондай ол келді де уақыт, өшін ертең жүгіреді, қай жаққа барады, олардың да ертең аруағы бар, олардың да ар жақтан шырылдап жатыр. Ана байлар деген ресторан жасап жатыр, ол неше түрлі алып болады, осын небір бастан үйіп тұрып кәдімгі таспен сәулет сарай салып жатыр, бәрі арап көтермей жатыр ғой. Ертең ол ана молданың ең керемет құран жаттағын апарып қолып астына жаңа мәшинемен біз құран хатын шығарып жатыр, бірақ оны құдай ғой қабыл қылатын. А құдай мына жерден қабыл болып жатыр мына жұрттың 3-4 мың 5 мың аға мен ақшам жоқ, осындай мен барым салайыншы қатын құран шығарып беріңіз дейді да, солар қабыл болып жатыр да, мына кедейлікке қабыл болып жатыр. Маған бәрі ғой, әшейін болса да оқи беремін, ол болса да оқып жатқан нәрсем, бірақ осыларды енді мектебелерің керек қой міне. Бұл неден бар, біз құранның қазір қадірін қасиетін біз арттырамыз ата жолы міне көрсетеміз. Құран деген ол сендер емес жаттауын, міне құранды мына сұмқарлар меңгереді, құранды мына аққулар меңгерген деп, ертең біз ана маңдай көзді ашуды мысалы сендер соны жалғастырған, міне маңдай көз деген сонда ертең ана әлемнің қазіреттер келіп дүниеге тұрады.
анау отырған іздеп жүрген бүкіл поптар, бүкіл тәуірет осылар келіп, мына біз шақырып алып, ана астына мақтанып мінеміз, біз ата дәстүріміз деп, сондай нені ашуымыз керек бұны кейін. Қалам мектебі болу керек та. Мен әттең жете алмай жүрмін да, бір сондай бір қалтаны жеп еркектер келсе екен, мына кәдімгі не сияқты афигеде мынау жатақхана қылып салып, сол жерде не қылып дайындауға болады да. Қазір жүр ғой маңдайы өзін мысалы кел ана 40 күн жат мына шын тілде деп таза тамақ жеп қолында білезік айырдан осы жерін таза қамшының содан кейін көр қалай жағдайың қалай өзіңді кез келген ауруды емдеуге болады да болады иә әлемнен ауылдарды алып келуімізге болады олар қазір 1.5-2.5 миллион төлеп доллар төлеп 2 ақ жыл өмір сүріп жатыр да ана небір әртістеріне бір а неге соны біздің ана осы қазақстанның есеп шотына аударып неге келіп тегін неғып кетпейді да олар алла тағала қанша жыл бер құдай біледі береді уәдесін ол құда ғой емдейтін біз соны жасауымыз бар бұл қазақтың абыройы ғой ол да ештеңе емес әлі қазір анау тұрған ата жол жазбасын сен әлі оқыған жоқ тоттанатын мына ауруға емдесе ауырмайтын жол ізде деген тақырыптар сонан бүкіл сызықтық белгісі бәрі тұр да кәдімгі қандай ауруға болсын шипа бар солардың бәрі айтқанда бір бір нобельдік сыйлықтың несі тұр да соны сендер не айтылады ана ауғанстандағы соғыс тоқтатасың деп отыр ана жердің несін ашу керек деп кім тоқтады қазақ тоқтады біздің жүніс пайғамбарымыз неде жатыр жапанда жатыр алып келесіңдер деп отыр топырағын мұхаммед пайғамбар қиса пайғамбарымыз осы жерде жатыр апарып меккеге жерлеу керек анау отырған мынау нұх пайғамбарымыздың несін біздің аталарымыз апарғанда осында кеме тоқтаған қазығұрыққа соны апарып араб жеріне апарып тығып қойыпты сонда біздер апарып көрсетуіміз керек мінекей міне қазақтың отырар кітапханасы қазір ашылады ол да тұр осылардың бәрін кім атқарды сендер атқаруларың керек қой мен сендер түгелге бағыт баударып отырып көлеңкеде отыруым керек та тыныш сырттан бақылап солай болу керек а сендер жастарсыңдар міне мен келетін ол мен қаншамасын айтып жатырмын қақпай білмеймін оларға не керек болып жүрген одан бұдан артық бақ мақтан қайдан керек ертең анау тұрған бір бір атаның басын аштырады қазір осы қабанбай батырдың басын сен тауып берсең қалай ол атағың деген оның аты не керек я болмаса жәңгір хан керей хан баманың басы береді аманат қылып кім ашты ертең нұрғиса тауып бергендей беру ғой тоқтат сен балаңнан өмір сүруіңде қалады оның сыйы тағы да бар қаншама қазына бар мінекей ал олардың бәрі немене ол қазір кереметтер көп жазып зерттеп жатқандар мысалы мұхтар мағауин келіп не алатын болса маңдай көзін ашатын болса шыңғыс хан бабаның тілдесіп тұруға болар еді да соны сендер жасауларың болады міне қазір азанын кіртуің керек азанын кілті масхабта да тұрған жоқ анау тұрған арабта да тұрған жоқ бізде тұр да мұхаммед пайғамбар азанын кілті сол азан шақырған жерде жерге жағаны жыл пайда болады өзінен өзі сосын 7 күн сол жерде азан шақырып намаз оқисың көкке жалғанады айтады неше ясин оқу керек 7 ясин ба сол ясинді оқып не қыласың жалғанады дереу құранды қарасаң ақпарат пайда болады міне соны орданы өзіміз қазір солай дайындау керек міне ол да қалып қойды қазір астанада бір ақ орта қазір басқа жердің бәрі жалғанып тұрғаны көп міне оны тексеретін әдістер бар оп оңай қазір соған біздің ақылдарымыз да жарақ болды соған соны атқаратын сендердіңдер ал енді қарап отырсаң ең осы мен әдейі не қылып отырмын да ең осы бір мақты кезінде мен байлап жүрмін сен нұрғиса сенің жағдайың мынандай да біздің ана кезінде ашылмаған сен анау неден сарбаздардың әлдеқайда төменінде қазір анау бақ не қамшыстап жүр жүрегі ашылған кейіннен келіп мынау қызылорда жүреді сенен 10 есе таза да мына оның ана ішін ашып көріп көрсе а сен мынаусың қарашы салыстырып көр өзің әлі тола алмайсың бірақ енді бұның бәрі қазір сөз жүзінде ғана да мен әшейін сөз түрінде айтып жатырмын да енді бұның хикметі бар ғой намаздың хикметі бар ғой намаздың дәретінің де хикметі бар киімнің де хикметі бар әр нәрсенің өз хикметі бар соны сен өзің жеке жеке ұғыну керек а мынандай екен ғой деп сонда ғана алла тағала таңы деген ал енді хикметсіз құран пәлен айтты батамен айтты не айтты деген мұның бәрі әшейін нәрсе ғой 7 атаңа жалғаным деді ма мен сұрайдым соның хикметі бар өзі әркімге өзің беретін кездестіреді білдіреді маған түсті 3 жыл ма 4 жыл болған кезде 7 атамды басымызды 7 атам басымызды мал басып жатқан жайы бар еліңе барған табарсың деді да басыңды белгі қоярсың деп соны мен ұмытып кеткенмін ғой 1 жыл ма 2 жыл өткен угаш атаның басына аманат қайда деген кезде қорқып кеттім аманат қайда деп
кәдімгі немен келіп та оны басқа қойған беріп тұрған сосын барып түсіндім баяғыда маған түскен екен ғой атаң деп сонан серік деген бір не өзі сол ауылдан ашылған сол жақсы меңгеріп ол да тастап кетті соған тапсырма бердім соны құраннан сұраттым енді ол кезде құран ашылды мен ал енді барамын енді ырғызға барамын ырғызда әкеміз неғ қай жақтан табамын деп бір төбеде деп төбенің басында деп құм болып басып жатыр деп атың дедім атын не алып сосын атын алдым да серікке айттым серік сен ана барда бір мрамордан не алып көтеретін деп екеуміз көтеретін деп соның атын жаздыр мына пәленше деп дайындап қой дедім мен алматыдан тасымай сол жақтан алып кетемін деп оны қызылордаға барып бұл дайындатып қойғаннан кейін екеуміз шықтық та енді біз неге баруымыз керек ырғызға баруымыз керек жолда шалқарға шалқардан түсіп сөйтті айтты ой осында мен мына неге шалқарға жетпе інім бар сол ініме барайық машинесі бар бүкіл ырғыздың бәрін жақсы біледі өзі киік аулайтын енді ол киікші болса онда жақсы білемін да соны түн ішінде түсіп қалдық барсақ інісі ой мен анау уазым керек коробкасы кетті анау керек енді зиль бар дейді оған пәлен бензин керек деп олады да сосын айттым жарайды дедім мен оны болмайтын болды соны тасымызды арқалап түнгі сағат төрттің кезінде қайтадан келіп шалқарға келіп түстім шалқарға келіп түстім де сосын жігіттерге соның несі бар екен аға мен енді біз осындай біз зиратты бір не іздеп келе жатырмыз бізбен ырғызға барып жүресің бе десем ана нұраға барамын 90 шақырым ар жағында тағы білмеймін қайда баратынымызды деп ана мамырбай деген қыстау бар соған барамыз деп мақұл барамын деді сөйтіп келісіп отыр едім бір жігіт келіп аға сіз кіммен келісіп жүрсіз дейді да мен ана балдарменен ой айналым мен деген 17 жыл болды осы жерде шоқыр болғаныма дейді да ырғыздың бар бұтасына дейін бәрін білемін дейді да бүкіл құла той бәрін сосын онда болды деймін мен аналардан не қыламын жоқ керек жоқ дедім да сендермен не қылмаймын мен мына жігітпен сөйтсем оныкі кәдімгі уаз екен ол таблетка дейді ғой оған мініп алдық мініп алып келе жатсақ мен адам алайын жолда ала бер енді өзінен сөйтіп едім біреу айтты ой сен бізде соны анау сен румал алтынның бір тарихын жазып жүрген бізде акиматта самбай деген кісі бар деді онда соған алып бар дедім мен соған барып екеуміз келісіп айтады мен білмеймін ондай дейді да мен естіген емес бірақ мынау нұраның бойында бәрін тізіп қойдым деп сосын ол қайтып соғып кеткен сонымен біз әрі қарай шықтық 90 шақырым нұраға бардық нұрадан кейін ары жағы 30 шақырым жолда ана зиратта бар жаңағы сонда бақсы атамыз бар еді сол кісіге тоқтап жолда келе жатса бала аулап жатыр екен сосын ана жігіттер тоқташы дедім бір жігіт шақырып алып бері келші деп мына ауылда үлкендерің бар ма деп бар деп кім деп менің әкем дейді ой онда жүр мінгізіп алып барып енді айтып мен осындай сондай алтын деген румба осында мен әкем кезінде өмір сүрген еді жеті атамыз осы жерде жерленген деп ой бұл жерде ондай зират жоқ деді да жоқ деді ақырында мені мазақ қылды сен не өлілерін іздеп тірісі керек емес пе деп мен тірісін қояды маған өлсін да болайын деп сөйтіп тұрмыз енді бір кезде жаңағы жігіт айтады маған деймін аға дейді бір жерде бір төбе бар дейді қойлар үркеді дейді төбесінен шығармайды дейді да сосын енді кезінде әкем келді да қайтыс боларында бір жыл ма екі жыл бұрын ініменен сол ырғызды аралап қайтты мен баяғы жеті аталарымның несі бар еді зираты соны таба алмадым ай осы шай судан 3 шақырымды өлшедім да осы жерде бір төбенің басына құран оқыдым да қайттым деді да білмедім деді жоқ ешқандай белгі жоқ қой ол төбе болып кетті деді да сол есімде қалып қалған ғой мен ол кезде қызмет істесем оның шаруамда жоқ та ол зират не дегенді әкеме әйтеуір барды іздеп жүрген шығар деп сол есіме түссе содан қанша шақырым деп едім ана өзеннен 3 шақырым деді әкемнің сөзін жүр онда деді болып кетті да мінгізіп алды да сонан былай деп төбе төбені алып кетті бір төбе келіп тоқтады міне осы төбе деді мынаның басынан қойлар үркеді деді сосын шықтық та сосын алдында құраннан сұрағам онда не болады деп едім кішкентай ғана мынандай ненің цемент бағанның несі ұшып шығып тұрады деді да төбесінен сосын қарап іздеп жүрмін іздесіп қарасам шынында көрдім ана бағаның ұшып тұрып тұр да кәдімгі қойып тұрған сосын алып кел осы жерге құран оқимыз дедім досы дедім отырып та құран оқыдым құран оқыдым бір құйын келді құлақ аузым құмға толып қалды анау кетпейді айналып шамалыда енді құйын тоқтағанда қарасақ ашып ашып тастап мына жерде зират көрініп жатыр да құлағын ана қарай дереу сол тасымызды қойып соған әлде анау шалқасынан мен дейді 17 жылдан бері қану сен сонда ту алматыдан келіп ырғыздың бір төбесі тау болып тұрсың дейді да ол мүмкін емес дейді да ондай болмаған міне әруақпен солай жеті дейді осылай осындай жағдайлар сауат батырын да басын сөйтіп тауып қойдық дұрыс көрдің ба осылардың бәрін енді қазір бұның бәрін жұрт түсінбейді сендерге бір не сияқты ертегі сияқты өмір ғой осы қаншама аталарымыз осылай жатыр
Жоғын бәрін түсініп отырмын бәрін. Осың бәрін атқаратын, бұл саңын айтып отырмын, сендер қазір мұғалім болатын уақыттарың болды. Енді сендер мұғалім өйткені өттіңдер, ыстық суын білесіңдер, бәрін өттің, ооо, алынан бері келе жатыңдар ғой. Енді бірақ соны көмеңге үшін енді әлдеге кешеміз. Тазару керек, құранға жалған, сосын сені батаға салып көрек. Егер шынымен не қылатын болсам, мен сол Назарбаевқа сені батаға көргім келіп отыр. Ел билікте. Тұрасың, фамилиямен, сонан кейін тыңдамай көрсін. Жауабы мен беремін. Сен тіптен не қылатын болса, сені тегіс қарап тұрамын, сен кім екенін өзің. Мені көрсін да. Аруақты батасы жеткіз көріп те, сонан кейін орындамай көрсін. Қалыпқа солай ұлттың болса, енді көп қайдан деп отырғандар. Алла тағала оларға тағдырын солай жазып тұрған ғой, олар өмір өлмейтін деп отыр да. Бірақ артында тұр ғой өзің, таусылады несібесі. Сонан кейін сосын төбесінен бір қояды. Ол да кеш болады да. Дұрыс.